Алдар көсенің саудагерді алдауы. Бір саудагер жора жолдастарымен келе жатып, алдар жұрттың бәрін алдайды, бірақ мені алдай алмайды деп мақтанады. Осы кезде жолаушылар алдынан Алдар шыға келеді. Саудагер әлгі айтқанын растамақ болып, «Ей, Алдар көсе, алдағыш болсаң, сен мені алдашы» дейді. Алдар көсе, «Әттеген ай, алдар қалтам үйде қалған еді, атыңызды бере тұрыңызшы, қалтамды дереу алып келейін, қалай алдайтынымды сонда көрерсіз» дейді. «Жарайды, қалтаңды тез алып келе ғой» деп саудагер түсіп атын береді. Алдар атқа мініп жөнеп кетті. Саудагер Алдарды кешке шейін күтеді. Келмеді. Достары саудагерді, «Міне, Алдар өзіңді жер соқтырған жоқ па» деп мазақтап